Ассалам алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев қала аудан әкімдерімен бейне онлайн түрде жиын өткізді. Бүгін Кеншілер шаһарының 2038 мектеп бітірушілеріне арналып соңғы қоңырау өткізілді. 80 жыл толған мерекесіне орайлас келіп отырған соңғы қоңырау салтанатты шарасын өткізілуімен құттықтаймын. Бүгін республикалық егеменді Қазақстан баспасына 95 жыл толып отыр. Облыс басшысы Бауыржан Әбдішев қала аудан әкімдерімен бейне онлайн түрде жиын өткізді. Отырыста өңірлердегі биылғы жылы салынатын құрылыс орындарының жай күйін талқылады. Тақырыпты әріптесім жалғастырсын. Жиында Теміртау, Қарқаралы, Жезқазған өңірлерінде мектеп, тұрғын үй салуға бюджеттен қанша ақша бөлінгенімен оларды қандай құрылыс компаниялары қолға алатынын облыс әкімі Бауыржан Әбдішев жіті бақылауға алды. Миллиондаған қаржыны текке шашпау үшін саны көп сапасы жоқ фирмалардың құрылыс алаңына жібермеуді де қатаң ескертті. Изучите внимательно. Если не тетін болса, онда надо им прямо в ручном режиме хорошие. Значит, один отправится, кандай компаниялар бар подрядные. Подрядные солардың бәрін келістіріп, қарастыру керек. Ажан, бір үйді максимум, бір үйді давайте максимально бітіруге, қалай жоспар бойынша соны бітірейік. Келістік пе? Жақсы, рахмет. Қарқаралы жерінде салынатын жобаларды қызылордалық құрылыс фирмасы келіп тұрғызатынын естіген облыс басшысы ауданнан бір құрылыс кәсіпорнының шықпай отырғанын алға басып сөгіс айтты. Балқаш жеріндегі жобаларда басшылықтың назарынан тыс қалмады. Второй конкурс инженерной услуги при строительстве 60-квартирного жилого дома номер 13 микрорайон 10 города Балқаш. Сумма выделенных бюджета 5 341 000 тенге. Подано 6 заявок. ТО «Алим Констракшн Групп» допущен. Набирает 0,5 балла, то брат Марк Астракшн допущен, набирает 0,5 балла. Облысымыздағы барлық аудан қала әкімдерінің атқарған істеріне оң баға беріп, бақылауды күшейтуді тапсырды. Сапасыз құрылыс пен сансыз ақшаны қалтаға басамын дегендердің жолына тосқауыл қойылмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Кеншілер шаһарының 2038 мектеп бітірушілеріне арналып соңғы қоңырау өткізілді. Осы салтанатты шараға қала әкімі қатысып, жаңа өмір жолын бастайтын түлектерге өз тілегін білдірді. Сонымен қатар, үздік оқушылар марапатталып, шара соңы үлкен концертке ұласты. Толығырақ тілші бейне материалында. Шаһарымыздағы барлық мектептердің 11 сынып оқушылары тәуелсіздік алаңында ұйымдастырылған соңғы қоңырауға қатысып, кейбірі көпшілік алдында өнерлерін паш етті. Қала әкімі де оқушылар мен ұстаздардың қуаныштарына ортақтасып, жас буын өкілдеріне тілегін білдірді. 80 жыл толған мерекесіне орайлас келіп отырған соңғы қоңырау салтанатты шарасын өткізілуімен құттықтаймын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жыл сайынғы Қазақстан халқына жолдауында егемен еліміздің өркендеуіне сүбелі үлес қосатын білім беру саласын дамытуға ерекше көңіл бөліп, жан-жақты қолдау білдіріп келеді. Биыл Кеншілер қаласында 2038-ге жуық түлектер мектеп бітірсе, соның ішінде 60-тан астамы алтын белгіні үміткерлері. Тағы да көптеген халықаралық жарыстардың жүлдегерлері болашақ олимпиадан алтын иегерлер спортшылар назарынан тыс қалған. Оларында жасаған еңбектеріне оң баға берілді. Мен Алия Молдағұлы мектебінің спорт түлегім. Осы биыл 11 сыныпты бітірейін деп жатырмын. Сол бұйырса ЕНТ-ны өтіп алып, қарғуға оқуына түсем ба деген ойда жүрмін. Қандай спорт түрімен айналасың? Мен еркін күрес спортымен айналсам, сол Алматыда Евразийский атындағы жарыс болған еді, сонда үш талғам. Тағы Қазақстан жүлдегерімін. Білім додаларында атой салып, ел намысын қорғаған түлектерге сөз беріліп, олар соңғы қоңыраудың құрметінде қонақтарына айналды. Әсіресе шараға жиналғандарды басқа ұлт өкілдерін қазақ тілінде сөйлегені қуантты. Сүйікті қаламыз Қарағанды Кеншілер өлкесінің 80 жылдық мерейтойында біз білім жолындағы алғашқы құжатымызды алғалы отырмыз. Біз түлектер, биік белестер мен алып асуларға қанат қағуға дайынбыз. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны.
Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtek не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Сұрыптау елді мекеніндегі темір жолшылардың мәдениет сарайында славян жазуы мен мәдениетіне арналған дәстүрлі мереке ұйымдастырылды. Тек «Сөз ғана өміршең» атты өткізілген шарада театрландырылған көріністер қойылып, ойындар ойнатылды. Ең белсенді қатысушылар арнаулы марапаттармен марапатталды. Соңғы жылдар славян тілдерін насихаттау жұмыстары Ресейде ғана емес, Қазақстанда да қарқынды жүргізілуде. Бұл мерекені шіркеу мен мемлекет бірге тойлайды. Қазақстанда 130-дан аса ұлт пен ұлыстың ішіндегі ықпалы үлкен орыс халқы Сұрыптауда көп орналасқандықтан, бұл шара осы елді мекендегі мәдениет сарайында өткізілді. Славян халықтарының дәстүрлі мерекесін қалалық кітапханалар мен мәдениет және тілдер бөлімінің қызметкерлері ұйымдастырды. Сондықтан да бұл мереке тілдерді дамыту мен қолданудың 2011-2020 жылдарға арналған, оның басқа тілдерге қандай жаңа ықпалы болды. Соны да түсіндіріп айту, барлық қатысушылардың барлықтарына да сыйлықтар, керемет сыйлықтар дайындалды. Тіл тек қана қатынас құралы емес, сол ұлттың дамуының қайнар көзі. Қазақ елінің де жазу тілі кириллица болғандықтан славян тілінің аясы кең өріс алып келеді. Дегенмен қазақ тілінің бастауы түркі тілдер жазуының күні Қарағандыда атап өтілмесе де, келешекте олқылықтардың орнын толтыруға тырысамыз дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарф, Нұрсұлтан Исаев, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін республикалық егеменді Қазақстан баспасына 95 жыл толып отыр. 50 жылда ел жаңарады демекші ғасырға жуық тарихы бар газет ұжымын құттықтауға облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Жұмабеков келді. Мерейтойға әр өңірдің тілшілері де қатысты. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің ғимаратында болған жиында қылқалам шеберлері бас қосты. Тілшілердің қиында қыстау қызметіне облыс басшысының орынбасары Бейсенбай Жұмабек ризашылығын білдіре отырып, алғысында айтты. Сонымен қатар жиын барысында газет басшысының осы күнге дейін жеткен жетістіктеріне де тілге тиек етті. Біздің ең басты газетіміз Қазақстан. Егеменді Қазақстан газетінің ұжымы ол ұжымды басқарып отырған бүгінгі күні акционерлік қоғамның президенті парасат орденінің иегері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасының президент сыйлығының лауреаты, ғылым докторы, елбасы өмірі мен еңбек туралы көп көлемді кітаптың авторы, көрнекті қаламгер Сауытбек Абдрахман келіп отыр. Елбасының айтылған жолдауын егжей-тегжейіне дейін халыққа жеткізетін баспаның бірі. 95 жылдық тарихынан сырт шерткен газет басшысы ұжымның тілшілеріне өз алғысын шексіз екендігін аңғартты. 95 жылға арналған іс-шараларды біз президенттің азамат ретінде, қайраткер ретінде, қызметкер ретінде отаны ретінде саналы болатын Қарағанды облысынан, Теміртаудан, Қарағандыдан бастауды жөн көрдік. Жаңа ғана түске дейін Теміртау қаласында кездесу өткізіп, президенттің жұмыс істеген жерінен үлкен әсерімен оралып едік. Енді міне түстен кейін
президент оқыған шаңырақтан келіп отырмыз. Халыққа ақпараттық құрал ретінде танылған баспа әрдайым халықтың сынынан сүрінбей өтсін деген ниетпен газетке ұзақ ғұмыр тілейміз. Айман Сағатай, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды жарық жылда мектеп оқушыларымен электроэнергиясының қауіпсіздігін сақтау туралы оқу ағарту жұмыстарын жүргізеді. Сала мамандары мекеме кеңсесінде бірінші сыныптың балаларымен кездесу өткізіп, қажетті сұрақтарға жауап берді. Жасөспірімдерге электр тоғын тек орнымен ғана пайдалану керектігінде компания қызметкерлері түсіндіріп өтті. Техникалық қауіпсіздікті сақтауды оқыту бөлмесінде бірінші сыныптың оқушыларына қараған жарық мекемесінің мамандары өздері сабақ өткізді. Олар тоқтың қаупі әсер еткенде қалай алғашқы медициналық көмек берудің әдістерін балаларға көрсетіп берді. Балалар да бұл дәрістерді ерекше ықыласпен тыңдады. Компания дәстүрлі шараны жылына екі рет ұйымдастыруды әдетке айналдырған. Основная наша задача, наш результат, цель наша. Біздің негізгі мақсатымыз энергиялық нысандардағы келеңсіз оқиғалардан балаларды сақтандыру. Алдын алу. Енді жазғы демалыс уақыты басталады. Сондықтан ата-аналарды осы қауіптен балаларын қорғауға шақырамын. Бірінші сынып оқушылары тұрмыстық техникалардың түрлерін жатқа біледі. Олар компьютер, теледидар және басқа да заттар. Балалар өздерінің электр тоғына абайсызда күйіп қалған кезінде қорқыныштарын да суреттеп берді. Выбираем разные целевые аудитории, то есть это может быть и первый класс, как сегодня. Жас кездеги естеліктер есте жақсы қалады. Бұл балаларда біз өткізген дәрістерді есінде жақсы сақтауы тиіс. Мекеме қызметкерлері электр энергиясы туралы қызықты әңгімелер айтқан балаларға түрлі тәттілер беріп, оқушылардың сабақтан тыс дәріске ерекше қызығушылықтарын арттырды. Ұстаздардың орнын энергетиктер ауыстырып, балғындар үшін өте қызықты сабақ болды. Біз әртүрлі жастағы балалармен ағарту және алдын алу шараларын өткізе береміз. Олар бірінші, төртінші, жетінші сынып болсын, дәрістерді солардың деңгейіне қарай ұйымдастырамыз. Себебі балалар біздің болашағымыз ғой. Ең қызықты сәт кездесудің соңында болды. Қараған жарық компаниясы жақында ғана өнерлі өрендердің суреттер байқауын өткізген еді. Шара аясында тартымды шығармашылыққа сыйлықтар тапсырылды. Сондай суретшінің бірі София өміріндегі алғаш рет өз еңбегімен тапқан сыйлыққа ие болды. Бірінші сынып оқушылары оқу құралдарына қажетті әртүрлі заттарды алып, мәре-сәре болды. Келесі жылы екінші сыныпқа барғанда бірінші сыныптағы бауырларына тұрмыстық техникаларды қалай қауіпсіз пайдалану жолдарын үйретуге де уәделерін берді. Жәнібек Нарф, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Даму кәсіпкерлерді қолдау орталығы әскер бизнес ассоциациясымен бірге отыра шағын және орта бизнесті дамыту мақсатында дөңгелек үстел өткізді. Бүгінгі таңда даму кәсіпкерлерді қолдау орталығы шағын және орта бизнеспен айналысамын деушілерге мүмкіндік беріп, қол ұштарын созуда. Бюджеттен бөлінген 100 миллиард теңгені кімге, қалай несиеге рәсімдеуге болатынында тілге тиек ете отыра, бұл бағдарламаның халыққа өзіндік септігін тигізеріне сенді мекеме қызметкерлері. Кәсіпкерлікті қолдау орталығы базасында іскер Қарағанды бизнес ассоциациясымен бірге отырып, кәсіпкерлерге арналған кәсіпкерлік қызмет бойынша семинар тренинг өткіздіміз. Бұл әрине өз кезегінде кәсіпкерлерді мемлекетті қолдау және де анау бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша моноқалаларды дамытудың 2012-2020 жылғы бағдарлама бойынша және де қазіргі уақытта ұлттық қордан бөлген 100 миллиардты бөлу бойынша, яғни даму өндіріс 2 деген бағдарламаның шарттарын түсіндіріп жатырмыз. Біз ол кезегінде бұл кәсіпкерлерді өте тиімді және де кәсіпкерлерге өз кезегінде тиімділігін береді деп ойлаймын. 60 миллионнан 300 миллионға дейін қаржалықсы келген тұтынушы 3 жылға дейін алуға болады. Алайда несие рәсімдеу әрбір кәсіпкердің қолында бар мүлкіне қарай берілмек. Іскер бизнес ассоциациясының қызметкерлері кәсіпкерлерді осындай мемлекеттік игі шараларға қатысуға шақырды. Кәсіпкерлер үшін осындай мемлекеттік қолдау бағдарламасы бойынша презентация жасалуда. Бұл жерде кәсіпкерлер келіп, көп кәсіпкер жиналды. Және де олардың алып жатқан жаңағыдай көп өздеріне пайдалы информацияны алып жатыр. Төртінші күн тағы бір осындай презентация өткізіледі, соған шақырамыз кәсіпкерлерді және бүкіл кәсіпкерлерді осындай мемлекеттік қолдау бағдарламаларды, кәсіпкерлерді қолдау бағдарламаларды қолдануға шақырамыз. Кәсібімнің нәсібін табамын дегендерге үкімет тарапынан қолдау көрсетілуде. Тұтынушылар тек қана несиеге алған ақшаларын игі іске жұмсап, соңында еңбегінің жемісін көрсе болғаны. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы.
Қаламыздағы Гаухар балабақшасында бал өткізілді. Балабақшадағы соңғы күндеріне арнап бүлдіршіндер әнмен биге тола шағын кештік бағдарлама ұйымдастырды. Балалар балабақшадағы соңғы күндерін есте қаларлықтай әдемі кешпен өткізді. Салтанатты кеште болып қайтқан тілші тарқатады. Балабақшада үлкен мереке. Себебі бірнеше жыл аялап мәпелеп өсірген балаларымызды балабақша ясынан ұшырып, мектеп ясына қондырғалы отырмыз. Дүниеге келген әр сәбиге тәлім тәрбие беру аса сабырлық пен тәрбиелікті қажет етпек. Жетіге дейін жерден таяқ жейтін бүлдіршіндерді бағып қағуда балабақша қызметкерлерін атқарар қызметі мол. Бүгінде бұл мекемеде 80-ге жоқ тәлім алушы мектеп табалдырынан аяқ басты. Жас түлектеріміздің алған білімдерін осы балабақшадан әрі қарай мектепте бірінші сыныпта әрі қарай жалғастырады деген сенімдеміз. Балаларымыз үш тілде қазір жаңа заман талабына сай үш тілде өз білімдерін жетілдірді: ағылшынша, қазақша, орысша. Енді не айтамыз, біздің балаларымыз, түлектеріміз әрқашан балабақшасын сүйікті ұмытпасын, ойыншықтармен қоштасып енді кітаптармен дос болсын, әрі қарай сәт сапар ақ жол тілейміз. Тіпті мектеп табалдырығын аттағалы отырған бүлдіршіндер қаламыздағы нөмірі 141-ші орта мектепке оқуға түсуді жоспарлап қойыпты. Балалардың бойында рухани білім нәрі сусындатқан ұжым қызметкерлерін еңбектерімізге көліміз толады, дейді ата-аналар тарапы. Бұл кісілер енді мұғалым деп айтуға болады. Негізі балаларды бірінші сынапқа дайындап, оның ішінде тек қана қазақ тілі емес, орыс тілі де бар, ағылшын тілі де бар. Дүние тану соның бәрін үйреткен осы балабақша. Енді біз бұл балабақшаға өзіміздің балаларымызды сондай жылу жүрекпен әкеліп жүрдік. Қазір бүгінгі күні өте үлкен ризашылығымызды білдіреміз күллі ұжымына, басшыларына, тәрбиешілеріне, күллі апайларға осында жүрген. Балабақша түлектері ендігі кезекте тарыдай болып келіп кетіп таудай болып шығатын киелі мектеп шаңырағынан ертеңін ойлар азамат болып шықса болғаны. Олардың әрбірі өмірдегі жеткен жетістіктерін есту Гаухар балабақшасының қызметкерлері аса күтпек. Гүлназия Мерханқызы, Алмас Мұсабек, Фернур Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күніне келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-40 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізмен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.